Облыстық қорған істер жөндегі департамент ұжыма жыл бойы атқарылған жұмыстарды қорытындылап, еңбегімен ерекшеленген мамандарға алғыс хаттармен арнайы наградалар табыстады. 2018 жылдың қорытындысы бойынша бірінші орында Арал ауданының қорған істер жөндегі бөлімі еленді. Жүлделі екінші және үшінші орындар Қазалы және Шиелі ауданы қорған істер жөндегі бөлімдеріне бұйырды. Сонымен қатар жергілікті әскери бөлімнің дамуына қосқан үлесі үшін бірқатар қызметкерге түрлі наградалар берілді. Сондай-ақ бұл күні Арал ауданының қорған істер жөніндегі бөлім маманы Сайлау Ембергеновке, Жалағаш ауданының қорған істер жөніндегі бөлім қызметкері Клара Қуанбаеваға және Қызылорда қаласының қорған істер жөніндегі басқармасы қызметкері Жарқынбике Шараповаға қорған істер министрлігі тарапынан еңбек ері медалі табысталды. 18 жылдың қорытындысына сәйкес 2019 жылы алдымызда тұрған қорғаныс министрінің қойған тапсырмаларын орындауға және де өзіміздің күнделікті іс-әрекетімізде 2019 оқу жылын жақсы деген көрсеткіштерменен жұмысымызды көрсету туралы жеке құрамға тапсырмалар қойылды. Сол қойылған міндеттемелерді орындау үшін жеке құрам өз бар күш-жігерін, білімін қорғаныс саласында қызмет етіп өскен әскери адамдарменен, әскери қызметкерлермен 100%-ға дейін жұмыста міндеттерін орындап, жоғары орындарға ие болуға республика бойынша өз алдымызда міндеттемелер қойдық. Облыс бойынша Арал ауданы қорған істер жөніндегі бөлімі алғашқы орынды, бірінші орынды алып тұр. Бұл біздің ұжымның ерен еңбегінің арқасы. Сенім артып осындай үлкен еңбегімізді бағалап атқандарына алғысын білдіремін.